адам баласын Алла Тағала берген тағдырына риза болмай, немесе басына келген қиыншылықтарға шыдай алмай, өз-өзіне қол жұмсап жататын болса адам баласы, Алла Субханауа Тағала қияметтің күні сол өзін не нәрсемен өлтірсе, соны береді екен. Сонымен өз-өзін азаптап өлтіріп, Алла оған қайта жан береді, қайта өзін өлтіреді, қайта жан беріп, қайта өзін өлтіріп сөйтіп азаптайды екен. Себебі Алланың берген өміріне қастандық жасап жатыр. Алла Субханауа Тағала оған басына бір сынақ берді ма, сол сынаққа шыдай алмай, не болсын ол мейлі өмірде. Пайғамбарлардың өзін сынады Алла Тағала. Біреуге сынақ беру деген сөз, оны азаптау деген сөз емес. 18 жылдап ауырып жатқан пайғамбарлар болды. Ұрпақ көрмей, отбасы құра алмай өтіп кеткен пайғамбарлар да болды. Сол үшін бұл Алла Тағаланың сынағы. Ал сынаққа шыдай алмай, әлгіндей өзіне қол жұмсап жату, бұл енді шайтанның азғыруына іліну. Енді бір жайттар болады. Сап-сау адам, ешқандай қиыншылық көрген емес, бірақ өз-өзін асып қойды. Болады, кейде барып жатамыз. Тіпті жаназасы да шығарылып жатады оны. Не үшін? Себебі әлгі адам баласына дұшпандық ететін шайтан, жындар бар, сонда бір кеселдер бар, өз-өзін білмейді. Сап-сау адам сол істеп жатқан ісінде сол уақытта өз-өзін білмейді. Тіпті содан ұстап қалған адамдар да бар. Жаңағы жіптен алып қалып кейіннен сұрасаң, өзі білмейді соған қалай барғандарын. Бұндай жағдайларда шайтанның, жынның арбауымен барды деп, өз әдейі емес, солардың азғыруымен деп жаназа шығарылып жатады. Бірақ оған қалай душар болады десе, адам баласы көбінесе мынау таза жүрмеген кезде, адалдан қоректенбей, не болса соны жеп жүргенде жын шайтандар онымен бірге кіріп ішіне қоректенеді. Сонымен сол үшін де сол нәрселерден барынша бойды аулақ ұстау керек. Дәретпен жүруге тырысу керек. Жеп жатқан нәрсесіне адал ма, арам ба соған мән беру керек. Сонда ол таза жүрген кезде Алла Субханауа Тағала оны ол нәрселерден қорғайды.